Армыстыр ардақтыған эфирді Ақмол апта ақпараттық сараптамалық қортынды бағдарламасы студияда мен Абзал Азаматлы. Өңірдегі өзекті ақпараттың өрнегі ғандай алдымен қысқаша шолу жасайық. Ақмол облысында жайылымдық жер тапшы, қордаланған мәселе қашан шешімін таппақ? Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетовтің Ақмол облысына сапары. 23 маусым қарсаңындағы қос мереке Қазақстан полициясы және мемлекеттік қызметшілерді. Жайылымдық жердің тапшылығы тек қағаз бетінде азайған. Бұл президенттің сөзі. Шынымен аталған мәселенің айналасында дау көп. Аймақта да жағдай қиын. 558 мың гектар жер жетіспейді. Арнамызға Біржан Сал ауданына қарасты Ақбұлақ ауылының тұрғыны хабарласып, мәселенің мән-жайын айтты. Ауылымыз кен жерінің төрінде тұрса да, біз алақандай жерге зар отырмыз. Себебі белгісіз бір мекемелер, туолар біздің ауылымыздың жерлерін өз есептеріне түсіріп алған. Солардың кесірлерінен ол жерлер 15 жылдан бері сол еш игерусіз сол кісілердің, сол туолардың, мекемелердің тізімінде тұр. Соларға үкімет ешбір шара қолданба, 15 жылдан бері, 20 жылдан бері ешбір шара сонда қолданбағаныма, еш шара таппағаныма соларға. Нұржан Шәріпов, Ақбұлақ ауылының тұрғыны, өз айтқандай 15 жылдан артық уақыт серіктестіктер шаруа қожалықтарының жұмысына кедергі жасап отыр. Арыз шағымын жергілікті әкімдікке айтқан, алайда еш нәтиже жоқ дейді. Осы жер болмағандықтан біз үкімет ұйымдастырған шараларға да қатыса алмаймыз. Үкіметтен бөлінетін субсидияны да біз алмай отырмыз. Тек жаңалықтардан ғана естейміз, осыншама бәлен миллиард теңге субсидия ауыл шаруашылығына, мал шаруашылығына бөлінді деп. Бірақ біз оның бірін де көріп отырған жоқпыз. Аталған мәселеге қатысты жер қатынастары саласының мамандары пікір білдірді. Бұл мәселені шешу үшін шағымданушы жер қатынастары басқармасына жүгінуіне болады. Егер жер пайдаланылмай бос жатқаны туралы фактілерді байқасақ, бірден шаралар қабылданады, содан соң іс сотқа жолданады. Бұл бір ғана ауылдың мәселесі емес. Мал ұстап отырған әрбір шаруаның бас ауруы. Бүгінгі таңда аймақта 558 бүтін 18 мың гектар жер жетпейді. Әсіресе Біржан Сал, Жарқайың, Ерейментау, Зеренді, Астрахан аудандарында 605 елді мекеннің 437-сінде жайылымдық жер тапшылығы сезіледі. Жер тапшылығының алдын алу үшін ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің жайылымдық алқаптарды бірлесіп пайдалану туралы меморандумдары жасалып жатыр. Бүгінгі таңда 264 бүтін 2 мың гектар алаңда ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен меморандум жасалды. Сондай ақ елді мекендердің шекарасын кеңейту кезінде іс шаралар көзделіп отыр. Астрахан ауданының әкімдігі 4 бүтін 15 мың гектар алқапта ауылдық округтерге жайылымдық жерлерді бекіту бойынша жұмыстар жүргізді. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің ерікті түрде жерден бас тартуы сияқты фактілері бар. Мұндай жағдайлар Ақкөл ауданында, Барап ауылында, Зеренді ауданында, Дорогинка, Айдарлы, Симферополь, Ғабдулин ауылдарында. Осылайша 3000 гектар жер қайтарылды. 140 000 гектардан астам жайылымдық жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Аманат партиясы жанынан құрылған жер аманаты комиссиясының соңғы 2 аптада атқарған жұмыс нәтижесі осындай. Тіпті кейбір латифундистердің иелігінде болған жер учаскелерінің жалпы көлемі әлемдегі шағын мемлекеттердің аумағынан да үлкен. Бұл туралы партиялық комиссия өкілдері баспасөз жиынында айтты. Еліміздегі кейбір шаруашылықтардың жер көлемі 2-3 миллион гектардан асады. Бұл Армения, Бельгия және Молдова сияқты елдердің аумағынан көп. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев осы заңсыз иеленіп отырған жаңа жерлерді 5 миллион гектар жерді қайтару жөнінде нақты тапсырма берген болатын. Әлеуметтік әділеттілік принциптері бүгінгі таңда Аманат партиясы үшін ол жерді халыққа қайтарып беру. Міне бүгінгі таңдағы комиссияның ең негізгі міндеті мен мақсаты осында. Жер елге аманат, ел ерге аманат деген бар. Осы себепті жер мәселесін шешетін уақыт келді. Жер аманаты комиссиясының міндеті бұл пайдаланылмай жатқан жайылымдық жерлерді, заңсыз жекеменшікке өтіп кеткен жерлерді мемлекет меншігіне қайтарамыз және ауыл тұрғындарына қол жетімді етеміз.
Нақты айтқанда, жайылымдарды пайдаланбау критерийларын қайта қарау ұсынылды. Яғни ауыл шаруашылығы жануарларын жайылымдармен нормативтік қамтамасыз ету екі еселенген көрсеткіштен асатын болса, артылған аумақты заңмен қайтарып алуға мүмкіндік болады. Ал қазіргі қолданыстағы норма 5 еселік көрсеткіш екенін атап өткен жөн. Жансұлу Жинқұл, Павел Соловьев, Жүрсін Өмірзақ, Рахат Шомабек, Ақмолапта. Еңбекке баулу пәні 1-ші қыркүйектен бастап мектеп бағдарламасына қайтенеді. Бұдан бөлек ағылшын тілі де 3-ші сыныптан бастап оқытылады. Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов Көкшетауға келіп, халық алдында есеп берді. Жиында білім беру саласындағы жетістіктер мен мәселелер айтылды. Сондай-ақ министр Асхат Аймағамбетов өңірдегі білім беру мекемелерінің басшыларымен жиын өткізді. Кездесуде білім беру саласының өзекті мәселелері талқыланды. Сондай-ақ министр оқу орындағы жас маман жобасы аясында сатып алынған заманауи құрал-жабдықтардың жұмысымен танысты. Қыркүйектен бастап мектеп табалдырғын жаңаттаған балаларға еңбекке баулу пәні оқытылады. Өйткені баланы жастан, яғни кішкентайынан тірлік қылуға үйрету керек. Мұны президентке ұлттық құрылтайда айтты. Бұдан бөлек министр бірнеше жыл бойы дау болған үштілділік саясатына тоқталды. Қазақ тілінде оқитын балалар қазақ мектептеріне келгенде олар тек қана бірінші сыныпта қазақ тілін игеретін болады. Жазып оқып үйренгеннен кейін келесі жылы екінші сыныпқа барғанда оған екінші тіл қосылады, орыс тілі қосылады, үшінші сыныпта ағылшын тілі қосылады. Ал сәйкесінше орыс мектептерінде бірінші сыныпта қазақ тілі мен орыс тілі, өйткені мемлекеттік тіл болғаннан кейін, және де үшінші сыныпта ағылшын тілі қосылатын болады. Елде мектеп салуға мән беру керек. 2025 жылға дейін 1 миллион оқушыға орын дайындау басты мақсат. Жиында мектепке дейінгі білім беру мәселесі де қозғалды. Балабақшаларды жеке меншік және мемлекеттік деп бөліп жармаймыз. Барлығына бірдей жағдай жасалады, деді министр. Балабақшалардағы зорлық-зомбылық деректері жиілеп кеткенін де жасырмады. Қазір әрбір бөбек жайға камералар қойылып, тексеріс тұрақты түрде жүргізілетінін айтты. Сонымен қатар жиында мектепке дейінгі білім беру бағдарламасына біраз өзгеріс енетіні белгілі болды. Осы балабақшаларда біз баяғыдан совет үкіметінен қалыптасып келе жатқан мынау типтік бағдарламалар, типтік жалпы жоспарлар бойынша сол балаларды баяғыдан 20 минуттен сабақ беру, ол 3 жастағы балалардың ең басты бағыты ол ойын. Ол 3 жастағы, 4 жастағы баланы отырғызып қойып оған сабақ беру деген ол өте қиын. Министрдің айтуынша, педагогтердің жалақысын көтеру үшін бюджеттен 5 триллион теңге бөлінген. Жалақы көтерілген соң сапа да сұралады. Білім беру мәселесіне қатысты біраз мәселе күн тәртібінде. Маман тапшылығынан бастап, білім ордаларын жарақтандыруға дейінгі проблемаларды шешу назарда, дейді министр. Бұдан кейін министр өңірдегі білім мекемелерінің басшыларымен жиын өткізді. Кездесуде білім беру саласының өзекті мәселелері талқыланды. Сондай-ақ министр оқу орындағы жас маман жобасы аясында сатып алынған заманауи құрал-жабдықтардың жұмысымен танысты. Аталған мақсаты сұранысқа ие 100 мамандық бойынша 180 колледж бен 20 жоғары оқу орнының материалдық, техникалық базасын жаңғырту, сондай-ақ білікті мамандар даярлаудың халықаралық тәжірибесін енгізу. Көкшетау жоғары техникалық колледжінде 2020 жылы заманауи құрал-жабдықтар сатып алуға республикалық бюджет 501 миллион теңге, жергілікті бюджеттен 25 миллион теңге қаражат бөлінген. Оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов колледж студенттерімен жүздесіп, жаңа құрылғылардың жұмысымен де танысты. Проходили практику, пацаны. Студенты легко справились с этим, так как на мощностях нашего колледжа, то есть они были знакомы уже с оборудованием ЧПУ. Ақмола облысындағы жоғары оқу орындары мен колледждердің басшылары, білім бөлімдерінің жетекшілері министрмен ашық диалог орнатты. Жиын барысында облыстық білім басқармасының жетекшісі Бейбіт Жүсіпов өңірдегі білім саласы бойынша ақпар берді. Облыста білім беру жүйесін дамыту негізінен 5 бағытта жүреді. Қазіргі таңда 606 мектепке дейінгі ұйымдарда 36800 астам бала тәрбиеленуде. 2 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды қамту қазіргі күні 85% құрап отыр. Ағымдағы жылы 1240 жаңа орын құру жоспарлануда, оның ішінде 1050 орындық 6 мектепке дейінгі ұйым ашу, 190 орындық 7 жұмыс істеп тұрған мектепке дейінгі ұйымды кеңейту және 10 балабақшаны бөбекжайға ауыстыру. Аймақтағы білім беру саласында мәселелер де жоқ емес. Облыс бойынша 7 мектеп әлі күнге дейін 3 ауысымда жұмыс істейді. Атап айтар болсақ, шағын жинақталған балабақшаларда мемлекеттік тапсырысқа бөлінетін қаржы тапшылығы. Осы мәселелерді назарға алған министр ұсыныстардың барлығы ескерілетінін айтты. Осы президенттік тапсырмасының шеңберінде осындай кездесу өткізіп жүрміз. Әрине де бұл жергілікті тұрғындар үшін де тиімді, өйткені жергілікті сұрақтарды бір жағынан көтерсе, екінші жағынан жүйелі мынау республикалық деңгейде көтерілетін сұрақтарды
шешетін сұрақтарды да көтеріп жатыр. Сондықтан осы мәселелер бойынша ары қарай біз жұмыс істейміз. Кейбір мәселелер әрине де бұл жергілікті әкімдіктің деңгейінде шешілетін сұрақтар. Оларды да біз шешілуін қадағалап, тиісті шешім қабылданғанға дейін оны қарап отырамыз. Ал республикалық деңгейде шешілетін мәселелер бойынша әрине де ол біздің құзыретімізде. Ол бойынша тиісті жұмысты жүргізетін боламыз. Жиын соңында Асхат Аймағамбетов республика бойынша білім ошақтарында мектеп оқушыларының бірыңғай біркелкі киім үлгісі бекітілмек, бұл барлық ата-аналарға қол жетімді болу үшін жасалатын шара, деді министр. Жансұлу Жинқұл, Ерзат Смағұлов, Дархан Мыжыбаев, Рахат Шумабек, Ақмолапта. Осыдан 30 жыл бұрын 23 маусым күні ішкі істер органдары туралы заң қабылданды. Бұл Қазақстан полициясының қызметі мен міндетін анықтайтын алғашқы құқықтық акт болатын. 2007 жылы осы күн полиция күні ретінде бекітілді. Содан бері бұл мереке үздіксіз тойланып келеді. Осы орайда жергілікті тәртіп сақшыларына құрмет көрсетіліп, табысты жұмысымен көзге түскендер марапатталады. Осыдан 30 жыл бұрын 23 маусымда ішкі істер органдары туралы заң қабылданды. Бұл Қазақстан полициясының қызметі мен міндетін анықтайтын алғашқы акт болатын. 2007 жылы осы күн полиция күні ретінде бекітілді. Содан бері бұл мереке үздіксіз тойланып келеді. Сондай-ақ атаулы күн бейбіт уақытта еліміздің тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін өз өмірлерін құрбан еткен полиция қызметкерлеріне құрмет көрсету күні болып саналады. Алмагүл Қаскенованың жары 2017 жылы қызметтік борышын атқару кезінде қаза тапқан. Әйелі жастайынан жесір атанып, үш жылы әке жылулығынан құр қалды. Алайда Алмагүл ел тыныштығы үшін құрбан болған жолдасымен мақтанады. Күйеуім артында қалған балаларына үлгі көрсетіп кетті, дейді ол. 23 июня мы отмечаем день Казахстанской. 23 маусым күні біз үшін аса маңызды. Бұл естелік күні. Әрине, мен үшін қиын, түрлі ойлар келеді. Алайда оның аруағына осындай құрмет көрсетіліп жатқаны қуантады. Екі баламда әке жолын қуып келеді. Біреуі полиция қызметкері, екіншісі оқуын аяқтап жатыр. Ол да тәртіп сақшысы болғысы келеді. Үшінші мәлі кішкентай. Жалпы Ақмола облысында қызметтік борышын атқару кезінде 35 тәртіп сақшысы қаза тапқан. Бүгінде олардың ерен ерлігі ел аузында. Сондай-ақ кәсіби мереке аясында жергілікті тәртіп сақшыларына құрмет көрсетіліп, табысты жұмысымен көзге түскендер марапатталды. Құрметті тәртіп сақшылары, ардақты ардагерлер, баршаңызды Қазақстан полициясының 30 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Өзіміздегі қоғамдық тәртіп пен азаматтарымыздың қауіпсіздігі сіздердің адал қызметтеріңіздің нәтижесі. Сіздердің жұмыстарыңыздың сапасы елімізді дамыту үстіне қосқан үлкен үлес деп есептеледі. Іс-шара барысында жергілікті тәртіп сақшыларына қызметтік 20 көлік табысталды. Мұндай тарту Қазақстан полициясының құрылғанына 30 жыл толуына орай жасалды. Жалпы аймақта тәртіп сақшыларының табысты жұмыс істеуі үшін барлық жағдай жасалған. Соңғы 3 жылда полицейлердің автопаркі 100-ден астам су жаңа автокөлікпен толыққан. Қазақстан республикасы полиция қызметкерлері күндізде түнде де жұмыс істейді. Олар жаздың қаптаған ыстығына да, қыстың суығына да қарамайды. Ел тыныштығы үшін еңбек етіп, қатаң тәртіпке төзетін тәртіп сақшыларының ерен ерлігі құрметке лайық. Жалпы аймақта қас қақпай қызмет бабында жүріп, қоғамдық тәртіпті қадағалайтын 3000-нан астам полиция қызметкері бар. Кәсіби мереке аясында Ақмола облысы бойынша 2000-нан астам тәртіп сақшысы марапатталды. Солардың қатарында Талғат Жұманов та бар. Жеземіз милиция қызметкері болған, сол кісіге қарап, сол уақыттан бастап біздің арманымыз милиция болып, 95 жылы Қарағанды жоғары мектебін бітіріп, Целиноград ауданы, Целиноград облысында барып, Целиноград қаласында тергеуші болып істедік. Елге келдік, міне 2 жыл болып, Ақмола облысы тергеу бастығы болып қызмет істеп атырмыз.
Кәсіби мереке аясында өзісін абыроймен атқарған тәртіп сақшыларына кезекті қызметтік шен берілді. Жұмыс барысында қырағылық танытқандар да қалыс қалған жоқ. Оларға президент, ішкі істер министрлігі, облыс әкімі, салалық департамент басшылығы атынан алғыс хаттар табысталды. Іс-шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Салтанатты шараға полиция ардагерлері де арнайы шақырылыпты. Саналы ғұмырын осы салаға арнаған аға буын жас қызметкерлерімен тілдесіп, ақжарма тілектерін жаудырды. Наша группа, так называемый рубеж. Біз зейнет жасына жеткеннен кейін емес, еңбегіміз бағаланған соң шығып отырмын. Осы үшін ішкі істер органдарына алғыс айтамын. Әлі де жас қызметкерлердің жанындамыз. Керек кезде көмектесіп, білмегенін үйретіп жіберуге тырысамын. Еңбек демалысына шықтым деп үйде отырғаным жоқ. Қаланың облыстың мәдени іс-шарасына әрдайым қатысамын. Бұл мерекеден әділет саласы да шет қалған емес. Бүгін облыс орталығында үздік қызметкерлерге, сала ардагерлеріне және қызмет бабында қаза тапқан қызметкерлерге құрмет көрсетілді. Қазақстан полициясын 30 жылдығымен сіздерді құттықтаймын. Отандық полицияның қалыптасуы тәуелсіз Қазақстанның даму тарихымен тығыз байланысты. Көптеген өзгерістерге ұшырағаннан кейін соңғы 30 жыл ішінде елімізде азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғайтын қоғамдық қамтамасыз құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету қуатты құрылым қалыптасты. Әділет департаменті мемлекеттің іс-әрекетінің заңдылығын қамтамасыз етуді жүзеге асырады. Осы салада еңбек етіп жүрген мамандардың қызметі адал. Күн сайын қызметкерлер мемлекеттік органдардағы заңдылықтың сақталуына қолдау білдіреді. Сонымен қатар азаматтардың мүддесін заңдық тұрғыдан қорғауды қамтамасыз етеді. Кәсіби мерекеде осы саланың ардагерлері қазіргі уақытта осы салада қызмет етіп жүрген әріптестеріне ақжарма тілектерін арнады. Қазақстан полициясының айтулы мерекесінде әріптестеріме ең бастысы зор денсаулық тілер едім. Өйткені біздің қауырт қызметте бас амандығы аса маңызды. Менің жолымды сіздерге беріп, осындай марапатқа ие болыңыздар. Әріптестерімнің қайғысы да ерекше құрметке лайық. Айтулы күнде білікті мамандар мен ардагерлер құрмет грамотасымен марапатталды. Бір қатары төс белгінің иегері атанды. Сындық Наурызбаева, Александр Гауырт, Медет Қайыркенов, Дидар Өмірзақ, Ақмола апта. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 2003 жылы әр жылдың 23 маусымын мемлекеттік қызметшілер күні деп атап өту жөнінде ұйғарым жасаған болатын. Осыған орай 2013 жылы енгізілген өзгерістерге сәйкес 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні деп белгіленген болды. Мемлекеттік қызметші болу зор құрмет. Сондықтан мемлекеттік қызметтегі әрбір адам өз қызметінің барлық жауапкершілігін толықтай сезініп, қызмет амалдарын жетік меңгеріп, өз ісінің білікті маманы болуы қажет. Өйткені мемлекеттік қызметші болу биліктің биік бейнесін, іскерлік қабілеттілігін көрсетеді. Мереке қарсаңында біз осы саланың ардагерлерімен арнайы сұхбаттасып қайттық. Райхан Ғазизқызы, бізге сұхбат беруге келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ең алдымен сізді мынау мемлекеттік қызметшілер күнімен құттықтаймыз. Отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Енді осыдан 10 ғасыр бұрын Жүсіп Баласағын құтадғы білік деген еңбек жазған сол еңбекте мемлекеттік қызметкердің қандай болу керек, оның мінезі қалай болу керек, бәрі көрсетілген. Соның бәрі ережеге айналды кейіннен. Жалпы мемлекеттік қызметкер қандай болу керек сіздің жеке пікіріңіз? Мемлекеттік қызметкер ол мемлекет қызметші. Ол біріншіден адамгершілігі болу керек, әдепті болу керек, қарапайым болу керек, кәсіби білікті болу керек, және өзінің мүддесінен қоғамның мүддесін жоғары қоя білу керек. Мен өзім айтам, мысалы, жұмыс пен қызмет екеуі айырмашылығы бар, былай қарасаңыз. Мемлекет қызметке келгенде мемлекет қызметшілер олар ант қабылдайды мемлекет қызметшінің. Яғни бұл жай ғана жұмыс емес, яғни біз халыққа қызмет етуіміз керек, елге қызмет етуіміз керек. Біз мысалы көбіне қазір мысалы мемлекет қызметшілер қызметке қоятын талап жоғары.
Жаңа бұның алдында сіз сұрадыңыз ғой, мемлекет қызметке орналасу қиын ба деп, қандай қиыншылықтар бар деп. Я мемлекет қызметке орналасу үшін ол бірнеше кезеңнен өтеді. Қазіргі уақытта ол үш кезеңнен өтеді. Мысалы, ол үшін ол заңдарды жақсы білу керек Қазақстан Республикасының. Ол заңдарды білу тестінен өткеннен кейін ол жеке басының қасиеттерін бағалаудан өтеді. Осы жеке басының бағалауынан өткенде ғана оған сертификат беріледі. Ол содан кейін ғана ол үшінші кезеңге әңгімелесуге қатыса алады. Демек, емтихан тапсыруға барады, қандай критериялар бар, қандай неден тапсырады емтихан осы жайын айтып өтсеңіз? Тестілеуді тапсыру үшін ол үш бағдарлама бар. Үш бағдарлама ол осы Қазақстан Республикасының заңдарын білуге арналған. Яғни заң бойынша сұрақтар. Оның барлығы, мысалы, қазір егерде, мысалы, жастар тыңдап отырса, мен айтқым келеді, бұл жерде ешкімнен көмек іздеп керек емес. Оған тек қана өзінің, біздің Абай атамыз айтқандай, өзінің ғана білімі ғана алып шыға алады ол жерден. Мысалы, өзіне сену керек, өзіне сеніп, өзінің білімімен. Сондықтан дайындалған адам ол тестілеуден өтеді әрине. Одан кейін жеке басының мінезін, жеке қасиеттерін бағалау, онда да сұрақтар, бірнеше сұрақтар қойылады. Сол сұраққа ол адам өзін, оған әдейі дайындықтың қажеті керек емес. Яғни адам өзі қалай сезінеді, мысалы, қандай да бір жағдайда ол өзін қалай ұстау керек. Мысалы, сондай бір ситуациялық сұрақтар қойылады. Осындай жағдайда қалай істер едіңіз, осылай жағдайда қандай шешім қабылдар едіңіз деген сияқты. Осы бойынша олар бағалаудан өтеді. Одан кейін ғана осы конкурстық комиссияға барып, бекітілген сұрақтарға жауап береді. Ол енді қызметтік бағытқа байланысты. Кеше енді мемлекеттік қызметшілер күнінде ант қабылдады жаңадан, иә? Мемлекеттік қызметкерлер. Биыл неше мемлекеттік қызметкер алынды біздің облыс бойынша? Жалпы, бұл енді кеше жаңа білесіз, иә, барлық жерде бұқаралық ақпарат құралдарында да жаңалықтар шықты. Облыс өңіріміздің басшысының қатысуымен бізде үлкен бір сондай мерекелік шара өтті. Оған біз мемлекеттік органдардан 6 мемлекеттік қызметшіні таңдап алдық. Себебі олардың саны әрине көбірек. Бірақ бұның барлығын бір сол шараға кіргізіп, уақытты қысқа болуына байланысты сол 6 мемлекеттік қызметшіні біз таңдап алдық. Олар сол халықтың алдында ант қабылдады. Антты қабылдайды мемлекеттік қызметке алғаш рет орналасқандар. Кеше өздеріңіз көрсеңіздер, олар ылғи жас, жаңа ғана мемлекеттік қызметке келген азаматтар. Сондай-ақ жерлерде, мемлекеттік органда, әр мемлекеттік органда ант қабылдау рәсімдері өтті кеше. Енді өзіңіз айтып отырсыз, мемлекеттік қызметшіге жалпы тәртіп қатаң ғой, қай жағынан келсек те. Өзін ұстауы болсын, мінезі болсын, жаңағы оған емтиханнан өтуі болсын, барлық жағынан қатаң тәртіп. Соған орай енді оның уақыты да құнды, оның білімі де бәрі бағалану керек қой. Жалақы жағы қалай болып жатыр? Жалақы жағы осы өткен жылдың екінші жарты жылынан бастап өсті. Қазір мемлекеттік қызметшілердің лауазымдары функционалдық блоктар бойынша бөлінеді. Яғни А блогы, Б блогы және С блогы болып. Бұл егер де жеңілірек түсіндіретін болсам, бұл А блогында ол нағыз профильдік дейді ғой, кәсіптік сол мемлекеттік органның стратегиялық бағдарламаларын орындау үшін жұмыс істейтін мамандар. Б блогындағылар, олар сол стратегиялық бағдарламаларды орындау үшін соған ықпалдасатын мамандар. Содан кейін барып, мемлекеттік органның жұмыс істеуіне көмектесетін мамандар жәрдемдесетін. Осындай үш блок бойынша. Енді былай орта есеппен алғанда 2 есеге дейін көбейді деп айтуға болады. Бұл енді мемлекеттік қызметтегі жұмыс өтіліне байланысты, еңбек өтіліне байланысты бөлінеді.
не бойынша, сетка дейміз ғой, сол бойынша. Шыңыз айтыңыз, осы жастардың мемлекеттік қызметші болуға жалпы қызығушылық қаншалықты жоғары біздің облыс көлемінде? Қазіргі уақытта мен айтар едім, олардың қызығушылығы жоғары деп. Біз жалпы біздің департаменттің жұмысының бір бағдары ол жас. Соның ішінде жастардың ішінде талантты жастар дейміз ғой, нағыды жанып тұрған соларды мемлекеттік қызметке тарту. Біз осы соңғы жылы жоғары сыныптың оқушыларымен де жұмыс істей бастадық, оларға түсіндіру бойынша. Одан кейін барып біз студенттермен өте тығыз жұмыс жасаймыз. Бізде үш шақты меморандумға қол қойылған, ол жоғарғы оқу орындары, мемлекеттік органдар және біздің департамент. Біздің департаменттің жанынан 2018 жылдан бастап жас мемлекеттік қызметшілер мектебі құрылған болатын. Онда қазір бірнеше мемлекеттік қызметшілер оқып шықты. Жалпы біз осы сіздің жаңағы айтқан сұрағыңызды өзіміз зерттеу үшін біз мемлекет қызметке алғаш орналасқан жас мемлекет қызметшілерінің арасында сауалнама жүргізген болатынбыз. Соны енді былай талдау жасап қарап отырсақ, соның ішінде бір сұрақ бар: мемлекет қызметке не үшін келдіңіз деген, не үшін мемлекет қызметке орналастыңыз деген. Сонда осы 90%-дан артығы мен халқыма қызмет еткім келеді, мен мемлекетке өз пайдамды тигізгім келеді деген бір сондай қуантарлық. Енді былай қарасаңыз, жастар мен ол онлайн өткізілген, оның қастарында ешкім тұрған жоқ. Біз мысалы онлайн жүргіземіз, ол әділ болу үшін, осы сауалнамалар білу үшін. Оның басшысы қоймай, сұраққа жауап бермейтін, осы қасында отырған бір кадр бөлімінің жұмысшысы қызметкер емес. Яғни жалпы оның жеке онлайн бойынша жібереміз, сол олар онлайн бір он шақты сұраққа тесте жауап береді. Одан кейін біз сондай бағдарлама бар ғой, қараймыз, сонда осылай жауап берген. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Мысалы қазіргі уақыттың өзінде осы студенттердің 164 студент облысымыз бойынша мемлекеттік органдарда практикадан өтіп жатыр. Бұл да жақсы көрсеткіш, себебі олар өзінің болашақтағы болашағын мемлекеттік қызметпен байланыстырады деген үміттеміз. Жуырда бізде мемлекеттік осы мемлекеттік қызметшілер күнін тойлау аясында көп іс-шаралар ұйымдастырдық. Соның бірі мемлекеттік қызметтегі бір күн деп аталады. Оған студенттер қатысты. Артынан біз мысалы біз департаментке келгендерден сұрадық. Мен өзім сұрадым жеке. Енді шын айтыңыздар, сіздерге мемлекеттік қызмет ұнады ма? Бізден өз практикадан өткен жастарға. Ойларыңыз қандай? Мемлекеттік қызметке орналасқыларыңыз келе ме болашақта деп, диплом алғаннан кейін. Олар иә деп жауап берді. Сондықтан бұл жерде иә қызығушылық жоғары деп айтуға болады. Бұдан кейін тағы айтатын бір жағдай. Бұған дейін егер де осы 2000-ші жылдары, 2010-ші жылдары, 2005-ші жылдары, мен енді барлық жылдар бойынша айталам, себебі осы өзімнің қызметте жүргеніме 20 жылдан асты, 25 жылдай болды. Сондықтан о кездегі, мысалы, әрине талап қазір жоғары. О кезде де талап қойылмады деп айтуға болмайды. Яғни дегенменен қазіргі күнде мысалы бізде мемлекеттік аппарат қоғамға, халыққа бетін бұрған. Біздің басты мақсатымыз елге қызмет ету, азаматтарға қызмет көрсету, көрсетілетін мемлекет қызметтерінің сапасын арттыру. Біз түсіндіру жұмыстарын да көп жүргіземіз. Соның ішінде мысалы жастар туралы айтып отырмын ғой, жұмыстан кету мысалы қызығушылық деп айтасыз, иә. Осы соңғы 5 жылда бізде облыс бойынша мемлекет қызметке алғаш рет орналасып, сол орналасқан жылы мемлекет қызметтен кеткендер жоқ. Егер де олар сол мемлекеттік органнан кетсе де басқа мемлекет, яғни жүйеде олар қалады. Бізде таза ауысымдылық деген бар көрсеткіш. Яғни мемлекеттік қызмет жүйесінен кеткендерді біз есепке қарап отырмыз. Одан кейін олардың не себептен кеткендерін, әрбір мемлекеттік қызметтен кететін мемлекеттік қызметші, е-қызмет деген бізде ақпараттық жүйе бар.
ол автоматтандырылған түрде, оған бір кіріп, оны өзгерте алмайды. Ол өзінің мемлекеттік қызметін не себептен кеткенін жазуы тиіс. Одан кейін барып, ол талданады, одан кейін жұмыс жүргізіледі. Бұның барлығы әрине үлкен жұмыс, бірнеше жыл бойы жасалған. Қазіргі уақытта бізде таза ауысымдылық 0.4% ғана құрайды. Ол өте жақсы көрсеткіш. Ал мемлекеттік қызметтегі жалпы облысымыздағы орташа жұмыс өтілі 10 жылдан асады. Ал сол лауазымдағы мемлекеттік өтілі 4 жылдан асады. Бұл не көрсеткіш? Бұл көрсеткіш, яғни біздің өңірдегі мемлекеттік аппараттың тұрақтылығы деген сөз. Яғни адамдар жұмыс істейді, сол жерде әрі қарай қызметін атқарады. Осы тұрақтылықтың болуына не себеп деп ойлайсыз? Тұрақтылықтың болуы бұл енді мемлекет қызметтегі жалпы осы қағидаттардың қатаң сақталуы. Одан кейін барып қазіргі мысалы меритократия принципі, яғни мемлекет қызметшілердің өзінің жасаған еңбегіне қарай оларды мансаптық сатымен өсіру ары қарай. Мен мысалы өзім мемлекеттік қызметке маман болып келгем алғаш. Осыдан 25 жыл бұрын Қатардағы маман болдым, одан кейін барып бас маман болдым, одан кейін барып бас консультант болдым, одан кейін барып бөлім басшысы болдым, одан кейін барып басқарма басшысы осылай. Ондай мысалдар бізде өте көп. Бізде мемлекет қызметшілер бар, осы маман, бас маман лауазымнан бастап бірінші басшының лауазымында отырған. Біздің өзіміздің департамент алатын болсақ, біздегі бөлім басшыларының барлығы да бізде бұрын маман болып істеген азаматтар. Сондықтан олар сенет, егер де жақсы адал еңбек етсе, аянбай жұмыс жасаса, онда олар мансаптық көтерілетін. Одан кейін бар әлеуметтік жағдай, ол да әлеуметтік қорғау дейміз ғой, мемлекеттік қызметте, ол да заңда бізде көрсетілген. Әлеуметтік жағдай бірінші емес пе осы? Себебі әлеуметтік жағдай көтерілген соң бір орында тұрақты тұру деп болмайды ма? Жоқ, олай деп айта алмаймын мен. Себебі мемлекет қызметке айтып отырмыз ғой, қойылатын талап жоғары, өте жауапкершілікті талап етеді. Сондықтан бұл жерде жалпы мен айта кетейін, осы зерттеулер бар, иә? Зерттеулер бар, оны бірнеше жыл бойы шетелдің керемет ғалымдары жүргізген. Мемлекеттік қызметшінің басқа жұмыс, басқа саладағы жұмыскерлермен айырмашылығы неде деген. Сонда мемлекеттік қызметшінің ішінде өзінің тұла бойында бір қасиет болады екен. Ол біреуге көмек жасасы кеп тұратын, біреуге қызмет көрсеткісі кеп тұратын, сондай бір қалай айтуға болады, жанашырлық айтқанда, тек қана жанашырлық емес, ол мінезі, оның табиғи мінезі, оның қасиеті ішкі мінезі. Көрдіңіз бе? Бізде мысалы көп жағдайлар болды, бізде еңбекақы да сондай жоғары болған жоқ, иә? Одан кейін барып, енді жеке сектормен салыстырғанда, квази сектормен салыстырғанда мемлекеттік қызметшілердің жалақысы төмен болатын бұрын. Бірақ соған қарамастан бізде осы тұрақтылық ол сақталды. Сондықтан мен олай айта алмаймын, тек қана әлеуметтік жағдай үшін деп. Енді жақсарып жатқан әрине жақсы, мұны біз құптаймыз. Райхан Ғазизқызы, байыпты сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңізге табыс тілейміз. Жақсы, рахмет. Рахмет сізге, рахмет. Биылдан бастап 24-ші маусым судья және сот қызметкерлері күні ретінде атап өтіледі. Бұл датаны кәсіби мереке ретінде қою да кездейсоқ емес. Себебі осыдан 30 жыл бұрын дәл осы күні тәуелсіздік алғалы бері қолданыста болған Қазақ КСР-інің сот жүйесі есі туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Бүгінде өңірде облыстық, аудандық және оларға теңестірілген 26 сот жұмыс істейді. Жалпы бұл жүйеде 110 судья мен 300-ге жуық қызметкер бар. Солардың бірі Мейрам Ғибәділов. Ол саналы ғұмырын осы салаға арнаған. Еңбек өтілі 50 жылдан асады. Ардагер 2010 жылы зейнетке шыққан. Қазіргі уақытта облыстық соттың ардагерлер кеңесінің төрағасы. Сот такой орган, который должен. Сот кез келген уақытқа әр мемлекетте жұмыс істеу керек орган. Себебі бұл адамның маңызды мүшесінің бірі іспет. Мен осы қызметтің суығына тонып, ыстығына күйіп жүрген жанның бірімін.
Ақмол облысының сот жүйесінің қалыптасуының тарихы тереңге бойлаған. Бұл осы өлкеде өмір сүрген билердің атымен тығыз байланысты. Қанай би, Боран би, Саққұлақ би, Етекбай би, Нияз би. Өткеннің тұтас мұрасының Ақмола облысы сотының ғимаратындағы билер музейінен көруге болады. Мейрам Ғибәділов 12 жыл бойы Ақмола облыстық соты музейінің жұмысын ұйымдастыруды жүзеге асырып келеді. Я начал работать. Мен 22 жасымда сот жүйесіне жұмыс істеуге келдім. Содан әлі күнге дейін осындамын, ісіме адалмын. Сондай-ақ, биыл біздің облыстық сотқа 100 жыл толып жатыр. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Ол 1923 жылы құрылған болатын. Бастапқыда Ақмола облысының сот жүйесі Түркістан мен Дала облыстарындағы сот бөлігін қайта құру туралы заңда айтылған. Ақмола губерниялық соты 1923 жылдың наурыз айынан бастап Ақмола облысында жұмыс істей бастады. Облыстық соттың бірінші төрағасы болып Әлімжан Баймұханов тағайындалды. Мейрам Ғибәділовтің қаншама жылдық еңбегі елеусіз қалған жоқ. Бүгінде ол облыс бойынша 3 би кеуде белгісі мен құрметті судья медаліне ие болған жалғыз ардагер. С 2011 года он возглавляет. Ол 2011 жылдан бері облыстық сот ардагерлер кеңесін басқарады. Өзі журналистикаға да, сот жүйесінің тарихына да қызығады. Оның бойындағы қасиеттерді жас мамандарға үлгі ретінде қою қажет. Ол өз ісіне адал жан. Кезінде республика бойынша еңбек етіп жүрген сот жүйесінің 50-ден астам қызметкері өздерін Мейрам Ғибәділовтің шәкірттері деп есептейді. Бүгінде ардагер осы саланың тарихы жинақталған мұражайының экспозициясын жаңартумен айналысады. Айта кетейік, облыстық соттың қабырғасында ашылған мұражайдың іргетасын алғашқы қалаушылардың бірі де Мейрам Мырзахметұлы. Алдағы уақытта облыстық соттың 100 жылдығына арналған арнайы кітап жинағы жарыққа шықпақ. Так благодаря скрупулезному труду Мирам Узнаевича. Оның қажырлы еңбегінің арқасында мұражай ашылды. Билер кезеңнен бастап қазіргі уақытқа дейін Ақмола Көкшетау аймағының сот жүйесінің тарихы жинақталды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай Ақмола облысында туған және жұмыс істеген 27 майдангер судьялардың материалдары жинақталып қорға тапсырылды. Облыстық соттың статистикалық дерегіне сәйкес соңғы 3-4 жылда кадр мәселесі шешімін тапқан. Облыс судьяларының орташа жасы 35-40 құрайды. Судья лауазымына жас үміткерлер үшін бүгінгі таңда іріктеу күшейтілді. Тағылымдамадан өту бір жылға созылған. Үміткерлермен әдістемелік және ұйымдастырушылық қолдау көрсету үшін тәжірибелі тәлімгерлер де бар. Имею стаж. Осы саладағы еңбек өтілім 20 жылға жуықтайды. Бүгінгі мерекемен барша әріптестерімді құттықтағым келеді. Азаматтық іс бойынша 68 талап арыз бен арыз түскен. Оның ішінде 33 шешіммен қабылданған. 18 медиация тәртібімен бітімгершілікке келген және де 7 іс татуласу бойынша қысқартылған. Және де азаматтық әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша 98 іс түскен. 98 іс қаралған. Қылмыстық істер қазіргі таңда 11 қылмыстық іс қаралған және де оның 3 қылмыстық ісі қазір өндірісте қаралу барысында. Судья мен сот қызметкерлерінің күні билік органдарындағы күнделікті еңбегімен заңдылық, әділеттілік, гуманизм және адам құқықтарын қорғау үшін сот ісін жүргізу үздік дәстүрлерін сақтары хақ. Қоғам тарапынан да сотқа деген сенімнің артуына ықпал етпек. Абзал Азаматұлы, Әйгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Әмір Қойшыбаев, Ақмола, Апта. Апта қарқы болған айшықты ақпараттар осындай жеті күннің жілікті жаңалығын жеткізіп студияда болған мен Абзал Азаматұлы. Құрметті телекөрермендер, біз осы маусымдағы апта бағдарламасының соңғы шығарылымын жаздық. Жаңа маусымда жаңа ақпараттармен жүздескенше аман сау болыңыздар.